Елордада өтіп жатқан Made in Kazakhstan диалогтық алаңы аясында астаналық зауыт өкілдері кәсіпкерлерге өз өнімдерін таныстырды. Қатысушылар қордаланған проблемаларын ортаға салып, бизнесмендерді ынтымақтастыққа шақырды. Кәсіпорындардың дамуына қарамастан басшылары бизнес жүргізуге бірқатар қиыншылықтар кездесіп отырғанын жасырмады. Астаналық өнімдердің шығарылу үрдісін тілшіміз Дариға Ташенова көріп қайтты. Мына зауыт елімізде химиялық сорғыштарды басынан аяғына дейін жасап шығаратын бірегей кәсіпорын. Алайда өндіру қуаттылығының жоғары болуына қарамастан бизнес қарқынды жүріп жатыр деуге болмайды. Басшысының айтуынша, Ресей және Еуропа елдері шығаратын сорғыштарға деген сұраныс әлдеқайда жоғары. Себебі қаржы тапшылығынан зауыт өз тұтынушыларына бәсекелестері сияқты тиімді шарт ұсына алмайды. Кәсіпорындағы жұмыс техникасын жаңартуға да жағдайдың жоқтығы құпия емес. Модернизация планируется. Әрине, кәсіпорынды жаңартқымыз келеді. Бірақ ол нарықтың ауытқуына байланысты болып тұр. Металдың бағасы халықаралық биржада құлдырай бастады. Бізге тапсырыс беретіндер табысқа ие болмады. Сол себепті олар да бізден тауарымызды үлкен көлемде алуды қойды. Сонымен қатар зауыт директоры жұмыс орындарын ашқанмен жастар кәсіпорынға келгісі келмейтініне таңғалып отыр. Жұмысшылардың көбі зейнет жасына жақындап қалды. Ал Астанадағы құбыр шығаратын зауыт жылына 300 шақырымдық өнім өндіреді екен. Кәсіпорын басшысы сұраныс көп деп отыр. Себебі бұл құбырлар энергияны едәуір үнемдейді. Қазіргі таңда кәсіпорынның негізгі тұтынушылары отандық компаниялар. Келешекте зауыт тауарларын экспортқа шығаруды жоспарлап отыр. Алайда зауыт өнімінің сапасына наразылық білдіргендер де болыпты. Сложилось, к сожалению. Мемлекеттік бюджеттен жүзеге асырылып жатқан Ақбұлақ бағдарламасы бойынша елімізге түрлі контрафактілік өнімдер алып келінген. Мердігерлер жауапсыздық танытқан. Олар жобаларды тиісті деңгейде орындамады. Сол себепті біз шығарған кейбір жүйелер сапасыз болып шыққан. Made in Kazakhstan шарасының өткізілуі қазақстандық өндірушілерді қолдау үшін жақсы мүмкіндік болды. Оған қатысқан 100-ден астам компания шетелдік әріптестерімен құны 150 мың долларды құраған шартқа қол қойды. Ал жер қойнауын пайдаланушы компаниялар отандық кәсіпкерлерге 33,6 миллиард теңгеге тапсырыс беріп отыр. Дариға Ташенова, Айжан Отызбаев, Астана.